Қайырлы күн баршаңызға. Менің атым Сая. Мен сіздермен бүгін түйе сүтінен шұбатты қалай ашытуды үйретемін. Ол үшін сіздерге көп ештеңенің қажеті жоқ. Бірінші батырманы басып, менің каналыма тіркеліп кетіңіздер. Түйе сүтін аламыз, яғни түйенің жартылай піскен, жартылай шикілі қылып аламыз. Бірде-бір қылып алсаңыздар да болады мүмкін, яғни оны өздеріңізге қарайсыздар. Бірінші түйе сүтінің 1 литрін пісіріп аламыз, қалған 2 литрін шикілі құямыз. Сөйтеміз де сүтті құйып, бірінші жылытып, бір жылылау қылып құямыз. Сапырып отырып, түйе сүтінен шұбат ашытамыз. Мінекей көріңіздер. Сүтті бірінші салқын болса жылытып алу керек. Сол кезде сүт жақсы, шұбат жақсы көтеріліп, ашиды, сол кезде керемет болады. Қарап көріңіздер, мінекей мен сүтті бірінші жылытып аламын. Салқын сүтке жылы піскен сүтті құямын. Сөйтеміз де сапырамыз, ұзағырақ сапырамыз. Өздеріңіз білесіздер, миксерді пайдалануға да болады. Оған енді өздеріңіз қарайсыздар. Әркім өзінің қалауына қарай жасайды. Мен ожаумен сапырдым, бірақ болғаннан кейін қатты салқын жерге қоймаймыз, жылылау жерге қойып қоюға болады. Мінекей көріңіздер, қандай күшті болды, иә. Маған комментарий жазып, лайк басып кетіңіздер.